скажем, да? А время? А? Время? Время. 19:25. Ну, что-то у меня 100 метров. Не, яркость мало. Вот тут написано, прямой эфир начинается, видишь? Да, да, да. Нет, у меня началось уже с СДК метр. СДК шахметр. Хаза там жинался, шама? Не, яркость не хватает. Пойдет. А? Пойдет. Пойдет? Пойдет. Что-то как коробка. Пойдет. Так. Кетуна. Армысыздар, асыл қалқым, қазағым, тікелей эфирге шығып отқан Астана қаласынан 11-ші ақпан Мөлдір Сәрсенбаева мен Қанағат Шүменова аналар. Бүгін сіздермен біраз өзіміз білген ақпаратпен бөліскелі отырмыз. Сол үшін эфирді таратып отырсаңыздар. Қарсы болмасаңыздар, бір 20 секунд күтейік эфирдің таралуын. Себебі бұл ақпараттарды, элементарный ақпараттар бұл. Яғни, халықтың бәрі білу керек деп есептеймін. Кешегімен тұрпай өтіріне. Келісім шарт. Кешегімен. Мытика парни, кельсим шарпуру. Вот это свежее. Вот свежее, свежий мандиди бар. Вот свежий мандиди бар. Возьмите контакты. Кельсим мытика на шарпу. Сегодня судит так по-моему. Так, это же сложится. Ал. Армысыздар қазақ елі, қайта-қайта амандасқаным айып етпеңіздер, себебі эфирге жаңа адамдар қосылып жатыр. Эфирдің таратылған шамалы бір мезет уақыт күтіп. Бүгін көтергелі отырған тақырымыз көпшілікті жаңылдегі қызықтырып отқан қазіргі жаңа заңнамалардағы жаңа сөздер. Мынау мөлдір алжасып, сөзбен заңның қатысыне, баланың қатысыне деп отырмаңыздар. Себебі сол сөздер біздің және отбасымыздың, балаларымыздың тағдарын шешкелі отыр. Мен ол сөздерімді мынадай тақырыптармен астарламақшымын. Қазіргі парлам кезетте біздің билігімізде дәл қазіргі таңда парлам кезетке қаралымдағы заңнамалар, кеше тікелей эфирімді айтып өткенімде қайталап өтейін, мүмкін естімеген адамдар бар шығар. Бірінші, бала құқығы, білім, суррогатное материнство, ЛГБТ, гендерное равноправие, және трансгендерлер. Яғни байқағандарыңыздай, біздің билікте қазір сүйікті депутаттарымыздың қаралымға қарап отқан заңнамаларының ішінде біздің елдің экономикасын көтерейін деп тұрған ешқайсысы жоқ. Барлығы, бүкіл қаралымдағы заңнамалардың барлығы отбасына, балаға қатысты. Сондықтан менің алдыңғы айлардағы ізденістерімнің барлығы әкеліп отыр, осы күдігімді растап отыр. Яғни, мен айтып өткендегідей, сіздер сұрайсыздар ғой, ЛГБТ-ның қатысыне баламен, трансгендерлерің қатысыне баламен, демекшілер ғой, оны түсіндіріп өтем. Өздеріңіз байқағандағыдай, соңғы осы 2 жылда біздің билік тарапынан біздің отбасымызға және біздің отбасымыздағы балаларымызға қатты назар аударып жатыр. Көпшілік оны сүйсініп қарап отыр.
Яғни, билік тарапынан отбасымызға, баламызға назар аударса, яғни бір жақсылықтың болғалы отыр деп. Өкінішке орай, жаман айтпай жақсы жоқ, мен ол үміттеріңізді бекер деп есептеймін. Себебі, қазір мен атап өткен заңнамаларының ішінде сол балалар туралы мәлімет жиналып болды, әлі де жиналып жатыр. Яғни 111 нөмірі арқылы, мұғалімдер арқылы, психологтар арқылы, социологтар арқылы, участковый полиция арқылы қала берсе АСП жинау үшін, ақша алу үшін, пособие алу үшін, жәрдемақы алу үшін өзіміз де сол мәліметті жан-жақты жинап бердік. Енді сол біз қарапайым аңқау халық, мен өзім де соның ішінде бармын, ол ақпараттар қайда бара жатыр, қайда барады деп ойланбадым. Біздің ақ ниетімізбен ол ақпараттарды жеке бөліп, біздің халықтың жағдайын, мемлекетіміздің экономикасын көтеру үшін халықтың жағдайын жақсарту керек екенін түсініпті ғой деген жақсы оймен, дұрыс па қанағат? Деген оймен, жақсы оймен жүре бердік. Өкінішке орай, сендік. Иә, сеніп отырдық. Өкінішке орай, олай емес екен. Мен осы күдігім расталғанын сіздерге негіздеп өтейін. Сол әрбір мектепке ілінген 111 нөмірі кезінде 111 нөмірі жекеменшік үш адамның, яғни Бағила Балтабаева? Жоқ. Бағила мен. Лизат? Бала құқымен айналысып отқан. Зағипа Балиева ханымның атына бір кездері ашылған ИП екен. Яғни 111 нөмірі алқан. Оны мен қайдан білдім? Оны Аружан Сайын айтты. Кезінде осы 1-1-1 нөмірін жекеменшік үш адамының басын құрап, бюджеттен 156 миллион ба ақша бөлінген. Соның арқасында сол ашылған. Бірақ 2 жылдың ішінде ол жаңалдегідей өзінің міндетін атқармады деп жауып қойған. Бірақ байқағаным, соңғы 1 жылда ол қайтадан жұмыс істеп кетті. Және менің күдігімнің расталып отқаны, біздің 2011 жылы 209 жастар үйім ашылыпты аяқ астынан. Ол ұйымдар ашылған кезде Қазақстанның түкпір-түкпірінен өз міндетін білген жоқ. Жастар ұйымы ашылды, жастармен айналысу керек деген. Оның барлығы келіп, ұйымдар ашылып, жастар жиналды. Одан кейін барып, денсаулық кодексі жөнделе бастады. Яғни 20 жылы аяқ астынан пандемия уақытында, яғни халықтың денсаулығын, амандығын ойлаудың орнына аяқ астынан денсаулық кодексінің ішіне адамдар өз қайғысымен өзі болып атқанын пайдаланып, денсаулық кодексіне сұмдық өзгерістерді енгізіп, қабылдап жіберді. Салют атылған ертеңіне 7 шілде күні 20 жылы. Және мен жай айтып жатқан жоқпын, мен осының бәрін біріктіріп, сіздерге өз күдігімді растамақшым. Және ЦАН, Центр адаптации несовершеннолетних, яғни жасөспірімдерді түзету, бір жаңалдегі өмірге қайтару деген сияқты орталықтар. Сол орталықтар аяқ астынан қазір сол 2009-да ашылған жастар ұйымына осы ЦАНның міндеттері көшірілгелі жатыр. Қазіргі жаңалықтан айтып отырайын. Одан кейін барып, қазір мынау психологтар оқытылды. 2017 жылы суицид көбейіп кетті деп, мен суицид болған енді бір-екеу болған болмаса, бұлай жаңалдағы эпидемия сияқты тарағанын көрген жоқпын. Бірақ соны негізге ала отырып, 2017 жылы психологтар оқытылды. Сұмдық неде, масштабта. Және 14 мың әлеуметтік жұмысшы, яғни социальный работниктер, жұмысшылар оқытылып жатыр. Ол ең соңғылары осы жылдың, 21 жылдың наурыз айында оқып бітеді. Және аяқ астынан 2009 жылы отбасылық зорлық-зомбылыққа қарсы емес, отбасылық зорлық-зомбылықтың алдын алу профилактика ретінде 2009-да бізде заңнама кірді. Арқасынан сол заңнаманың ішіндегі экономикалық зорлық, сексуалдық зорлық, физиологиялық зорлық, және экономикалық зорлық деген 4 зорлықтың ішінде, мен оны биыл білдім, ондай зорлықтар бар екенін, ол жұмыс істемеді деп ойладық, бәріміз сол, мен де солай кешегінге дейін сөйтіп айтып жүрдім. Оказывается, олар жұмыс істепті, бірақ Ресейдегідей емес. Ресейде ол профилактика болып кірсе де,
масштабына баланы тартып алумен ақша істеп кеткен. Ал біздің мемлекетте ол біздің мектеппен жаңалдегі әкімшілік тарапынан, мектеп тарапынан әлеуметтік салаларға кіріп, тест, психологиялық тест арқылы кіріп отырып, өзінің жүйелігін кіріп-кіріп, ең соңында біздің жаңалдегі 20-шы жылғы денсаулық кодексіне кірген, 2016 жылы гендерное равноправие, яғни гендерлік теңдік деген түсінікпен кірген, 2017 жылы жаңалдегі балаларды қорғау бала құқын несіне кірген, сонымен кіре-кіре, яғни мен сіздерге қарапайым тілмен түсіндірсем, аяғын, қолын, жаңалдегі барлық мүшесін кіргізгендегі ең соңғы ол заңнаманың басы, осы бетін қайтарған отбасындағы зорлық-зомбылыққа қарсы сәрекет деген заңнаманы қазір шетке сырып қойды ғой Нығматуллин мырза, сөйтіп айтты. Сол басы болып тұр. Яғни ол заңнаманы қалай да болсын кіргіземіз деп айтыпты. Кеше жаңалдегі Анатолий Ким бастаған заңгерлер осыны түсіндіріп, сол түсіндіргеннің арқасында мен, Қанағат ханым сияқты кісілер түсініп сөзін, шу көтергеннен кейін, халық көтерілгеннен кейін Нығматуллин мырза болды, тоқтатылды деді, бірақ кеше анық айтты. Тоқтатылмайды, жөндейміз, қайтадан енгіземіз дейді. Ал бізге жөнделгені керек емес. Ол заңнама, оның тікелей баланы тартып алу мақсатында қабылданып отырған заңнама. Менің басымды жұлып алса да осылай айтам. Себебі, жаңалдегі бізге жаңалдегі ақпарат көздерінен провокация жүрді. Міне, мынандай жерде бала әйел көріп жатыр, оны немалчи фонды жақсылап тұрып провокация жасады, дұрыс па? Мына жақтан жаңалдегі видеолар, роликтер жүгірді. Баланы ұрып жатыр әкесі, көшеге аязға шығарып тастапты қызын деген. Ол масштабты түрде болмаса да, оны ушықтырып, біздің сана сезімімізді, бұл не деген сұмдық, біздің қоғамымызда осындай сұмдық көп екен ғой деген ойда қалдық. Бірақ көп халық заңнаманың, заңның не екенін, және ол заң қалай жұмыс істейтінін түсінбегендіктен, тек қана эмоцияға беріліп, сұмдық ай сұмдық, мұны тоқтату керек, тоқтату керек деген шуым басталған кезде, олар айтты, ия, біз заңнама қабылдап жатырмыз, баланы, әйелді, отбасылық жанжалдан қорғайтын деді дағы, отбасылық зорлық-зомбылық деген қарсы әрекет деген заңнаманы тығып жіберді. Ал енді қараңыздар, кейін келе ойладым, әй, жаңалдегі алқаш болса, оны жаңалдегі түзейтін не бар? Орталық бар, дұрыс па? Егер әйелін ұрса, оны әкімшілік жаза бар. Олар қайда қалды? Яғни, менің күдігім расталып, 2 жыл алдын, отбасында жанжал шығарып, жаңалдегі жолдасына, жаңалдегі телесіне дейді ғой, дене жарақатын жүргізген адам, істеген адамға айыппұл 38 мың, қанша? 38 мың бір нәрсе теңге болған. 2 жыл алдын, 2 жылдан кейін соны 26 мыңға түсірген. Яғни саяси түрде, масштабны түрде осы нәрсеге келтіріп отыр. Мен бірін айтып біріне кетіп жатқан жоқпын, мен сіздерге жүйелі түрде келтіріп жатырмын. Тағы бір дәлелім сіздерге, біздің билік тарапынан біздің отбасымызға, балаларымызға деген, балаға деген интерестің, яғни қызығушылықтың аса асқанын байқатайын, тағы бір дәлел. Мынау 20-шы жылы, 2017-2020 жылдардың аралығында Жусан деген, теледидардан көрдік қой, Жусан деген не? Операция по возвращению детей из Сирии, из Сирия, яғни соғыс, горячих точек. Соғыс алқабынан балаларды қайтару операциясы жүрді. Енді қараңыздар, сол Сириядан бізге 500 бала келді. 500 баланың өз емес, оның ішінде аналарында, кейбірінің әкесінде келген. Яғни бұрын Қазақстанда тұрған. Енді қараңыздар, мен не айтпақшым? Кеше белгілі болды. 500 бала қазір мен айтқан жаңағы сан орталықтарында екен. Ал ана әкешелері қайда деп ойлайсыз? Түрмеде. Түрмеде. Яғни соғыс орталығынан әкелді дағы, баладан ананы ажыратты дағы, анасын түрмеге салды. 500 баланы өздері мына жерге герой жаңалдегі біз міне 500 баланы құтқарып қалдық деп тағы да провокациялық бізге сана сезімімізге басқаша ақпарат жеткізді. Біз міне қандай кемен керемет жаңалдегі қамқорымыз 500 баланы аман алып қалдық дейді. Бірақ біздің елде жетімханалардың бәрі жабылды. Соны айтып өтейін. 500 бала қайда екенін мен де қанағат ханым да білмейді, сіздер де білмейсіздер. Қызықпайсыздар.
келген нәрсе шу көтерілет тағы, шу көтерілгеннен кейін бір апта, бір ай талқылаймыз дағы, шу басылып қалады. Дәл осы жағдайды, осы жүйе пайдаланып отыр. Яғни, осы 500 баланы, сіздер ойлауларыңыз мүмкін, я Сирияға кім кеттеп тұған, сол 500 бала біздің баламыз емес, мен де солай ойладым. Бұл 500 бала біздің қазақтың баласы емес қой, жаңылдегі. Не, әкелді, бірақ, мені осы жаңылде уақиға бет бұрыс жасаған, кешірім сұрайым, мен өшіп бастайым, сигнал. Или мен дұрыс істемедім ба? Звук убрала. Нет, чтобы не звонили. Чтобы они не звонили, наверное. Мен дауыс естіліп тұр ма? Жазып жеріңізде шөтініш. Мен себебі. Дауыс естіліп тұр ма? Мен дауыс естіліп тұр ма? Мен өшіріп тастаған жоқпын ба? Дауыс естіліп тұр ма? Звук просто добавь, звук. А? Звук добавь. Мен дауыс естіліп тұр ма? Жоқ па, білмей тұрмын. Мен дауысым естіліп тұр ма? Жазыңыздаршы. А, естіліп тұр дейді. Сонымен сөзімді жалғастырайын. Кеше комментарияда айтып жатыр. Мөлдір жаңалдегі танымал болғым келді ма? Немесе хайп ұстап отырсын ба? Бұл тақырыптың бәрін неге көтеріп отырсын? Гендерное равноправие кіргеніне біздің мемлекетке 14 жыл болды. Жаңылдегі айтып отқан, жаңылдегі нен жетімханалардың жабылғанына 2 жыл болды. Сен соны қазір білдің бе деп отыр. Яғни, рас, мен оны қазір білдім. Рас мойындайым. Және жұрт сияқты маған айтады ғой, Мөлдір, сен бір өзің не өзгертесің? Қанағат ханым, екеуің не істейсіңдер дейді ғой. Адам әр нәрсемен күресу керек. Әрбір адамда таңдау болу керек. Таңдау жасағанда таразының басында екі өнде не тұрғанын адам көру керек. Сөйтіп бар таңдау жасау керек. Біздің билік тарапынан мынау ЛГБТ, трансгендерлер, жаңалдегі гендерне равноправие деген түсініктерді бізге басқаша мәліметпен басқа жағынан жеткізіп жатыр. Гендерне равноправие деп әйел мен еркектің құқын теңесуі, екеуі де кез келген жұмыста істей алады, істеу керек, сондай болу керек деген түсінікпен ол өтірік. Гендерное равноправие Стамбулдық конвенцияның негізінен шығып отыр. Яғни мен сіздерге қарапайым тілмен түсіндірсем, отбасындағы әйел мен ерлі зайыптыларды бір-біріне қарсы қою деп есептеймін. Қалай дейсіздер ғой? Біздің мұсылман халқында әйел адам бір саты ер адамнан төмен тұрады. Яғни шахтада еркек адам істесе, мен әйел боп, ана боп шахтада жұмыс істей алмаймын. Мен қайда ол құқым? Ол құқым маған керек емес ол жақтан. Одан кейін Қазақстанда ия бар ауыр семьялар, бірақ ауыр семьялармен жұмыс істейтін органдар бар бізде. Әр біріне арналған органдар бар. Сол органдар жұмыс істесін. Менің семьям ішімдік ішпейді, қыдырмайды, ұрыс төбелес болмайды. Ия отбасылық кикілжіңдер бар, бірақ отбасылық кикілжіңді конституцияда, баптарда жазылған. Отбасылық кикілжіңді отбасы мүшелерімен отырып, өзім шешуге құқым бар. Отбасының ішінде. Енді мен бірін айтып бірін кетіп жатқан жоқым. Мен яғни осы құқымды білгендіктен, мен өз отбасыма қол сұғуға ешкімге мүмкіндік бермеймін. Мүмкіндік бермеу үшін ешкімнің отбасыма кіруге, балаларымды тартып алуға, ешкімге қарсы тұру үшін мен ақпараттануым керек. Мен өзімнің құқықтарымды білуім керек. Мен мына жаңадан заңнамаға кіріп жатқан гендерне равноправие дегенді еріккенімнен оқып жүрген жоқпын. Оның астарында не жатқанын білгім келді. Және қазір кіріп жатқан буллинг деген түсінгім келді. Осының бәрі мына ойлап отқан шығарсыздар, мынау еріккен немесе ақшасы тасып. Жоқ. Мен мүгедек қызымның ақшасын алып, беретін садақаның ақшасына мына қағаздарды шығарып отырмын. Себебін не айтайын ба? Себебін түсіндірейін. Себебі халық күш. Мен біліп, қанағат ханым біліп, және көршілерім осы қоғам, осы проблеманың астарын білсе,
Жаңылдегі Түркістан облысы, Түлкібас ауданы Рысқұл ауылындағыдай Ләззат Есмағамбетованың 15 жасар қызын 4 мәшіне билік өкілдері келіп тартып алып жатқан кезде көршілері келген. Бірақ барлығын ешқайсысы не болып жатқан түсінбеген. Баланы не үшін тартып алып жатыр? Және тартып алып жатқан анау емес, қарақшылар емес, заңды өкілдер. Бәрі погонда, әкімшіліктен, опекунстводан, ювеналь полиция, және участковый полиция, майорлар келген. Бәрінің көз шарасынан шығып, өздерінің құқын білмеген. Олардың сәрекеттерін бәрі қайталап айтам, заңсыз болған. Себебі отбасылық зорлық-зомбылықтың заңнамасы қабылданбай тұрып, сол заңнаманың жаңдегі пилотный проект бұл. Пилоттық проектісі сол облыста жүріп жатқандығын халық білмеген. Ол да заңсыздық. Халыққа ескертілу керек еді. Яғни, жаңалдегі Ләззат өзі сауатты дәрігер болып жұмыс істейді. Ішпейді, психдиспансер ме еді? Сонда учетта жоқ. Ешқандай қылмыс жасамаған. Яғни, қылмыскерлердің қатарында жоқ. Ешқандай ауытқу жоқ. Дәрігер адамның келгендағы эмоцияға берілген түрін көріп, төрт мәшіне келіп, 15 жасар қызын отырғызғандағы сол жерде, сол момент, сол көз алдында болған мен видео фотоларын жіберді. Қызын отырғызып, параққа анасының үстінен заявление жаздырған. Диктовали заявление. Иә, бір жарым сағат бойы диктовка жасап, қызынға өзінің анасына заявление жазғызған. Міне, бұның бұл жағдай... Уже настроили ребенка против родителей. Иә. Сондағы кінәсі ол қызын ұрмаған. Қызы 15 жасар жасөспірім қыз қазір бәрі онлайн сабақ отбасылық кикілжіңнің арқасында анасына ашуланып 111 нөміріне телефон соққан. Неге? Себебі кішкентай інісінің кірпік қасын ана лезвемен қырып тастапты. Содан анасы ұрысқан. Енді 111-ге телефон соқса, мына ювеналдық юстицияның қағидасы бойынша тез, не дейді жаңалдегі? В срочном порядке, безотлагательно, на четырех машинах, все сотрудники госорганов, нарушение всех прав ребенка, прав человека, нарушение Конституции, приехали без всякого решения суда, просто оторвали ребенка от семьи, вырвали. Это... Тағы бір момент, она аңыраған ананың көз жасына қарамаған. Баласын машинеге топырлап, кезгілген адам шоқ болып қалады ондай жерде. Баласын жұлып алғандағы, қаттанып толтырғандағы, 18-ге толмаған жас өспірімнің заявлениесін заңды ма ол? Өзінің тағы да, кезгілген сотта туған туысына не бермейді ғой, не дейді? Қарсы. Не настраивают ребенка против родителей. В данном случае, даже когда ребенок писал под диктовку госорганов заявление, мамы рядом не было. Это уже нарушение. Потому что несовершеннолетний ребенок имеет право писать любые документы, подписывать их только в присутствии законного представителя, а именно родителей. В данном случае мама была дома, девочка где-то была то ли во дворе, то ли в машине. То есть ни в одном помещении с матерью девочка была совершенно отдельно. И писала заявление против собственной матери под диктовку сотрудников государственных органов. Это заңсыздық. Грубейшее нарушение всех норм. Заңсыздық. Барлық конституцияның, адамның құқы, баланың құқы, барлығы бұзылған. Бірақ олар 111-ге звонит еткен кезде, қай уақытта кете алады екен? Баланың өміріне қауіп төнген кезде. Баланың өміріне қауіп төнген кезде кешірім сұраймын. Мына көзі шығып, басы жарылып, немесе жаңалдегі аяқ қолы байланып жатты да, балаға ештеңе қылмаған. Угрозы жизни в данном случае никакой не было. Жоқ. Не было опасности для здоровья и жизни ребенка. Они совершенно безграмотно поступили. И все это происходит на фоне правовой неинформированности. Люди не знают своих собственных прав, своих гражданских прав, конституционных прав. Это Ләззат не знала. Она кормила ребенка, там воспитывала, там что-то дома делала, посуду мыла. И без конца выглядывала. Скоро. Они сказали, вот. И часа два с половиной оформили документы и втихаря увезли. Даже не сказали, куда. Кайда паражатхан айтпаған? Да, не сказали. Кайда баланы, қызын, 15 жасар, өз қызын, кайда паражатхан айтпаған? Собственного ребенка. Сұраған, кайда паражатсындар? Айтпаған. Учаскаға апарған,
дополнительно тағы да толықтырып арыз жазғандарға алып кетіп қалған. Содан анасы байқұс арқасынан жүріп, машинаның қай бағытқа кеткенін жаңа адамдардан сұрастырып жүріп, санға кіргізгенін көрген. Содан оларға оны успокоить ету үшін айтқан. Сіз психологиялық диагностикадан өтіп келесіз, содан кейін 5 күннен кейін қызыңызды жібереміз деген. Ал бұл врач, врач дәрігер болғандықтан, елдің бәрі дәрігер емес, елдің бәрі дәрігер емес. Ол дәрігер болғаннан кейін психологиялық диагностикадан өткеннен кейін психология, психический диагноз қойылатынын білген. Сондықтан мына парақты алғандағы бұл кім төледі? Акимат төлеген 15 000 теңгесін психологиялық диагностиканы Акимат төлеген. Акимат төледі ма? Ол өзі өтсін деп алдына лақтырып жүрген. Ол процесті... Только менің... потому, что она врач. Иә, врач. А не каждый... Я едінің бір білмейді ғой. Яғни ол процесті де менің айтуыммен бұл. Себебі неге айтайын ба? 7 күннен кейін маған телефон соқты. Жылап еңіреп. Сіздің Фейсбуктан осылай осы заңнама туралы айтып жатқаныңызды естіп қалдым. Маған көмектесіңізші. Мен ойланып қалдым, мен не істей аламын деп ше? Сөйтсем, ол байқұстың басқа телефон соғатын адам болмаған. Себебі баласын әкетіп жатқан кезде билік өкілдерінің бәрі болған. Акимат та болған, прокурор да болған, опека, ювенальная юстиция, социофин. Яғни, сауатты адам ретінде кімнен көмек сұрарын білмеген. Сас қалған ғой, она растерялась, она просто в шоке была. Содан, бүгін, мен айтым, полиция өздері алып кетті ғой деді байқұс. Это такое уважение было к органам полиции, к погонам, что если они пришли в погонах, значит они все делают верно. Вот правовая безграмотность человека. Міне, халықтың аңқаулығын, сенгіштігін, осындай арам пиғылмен пайдалану, ол қып-қызыл моральдық тұрғыдан өте азғындағандық. Және халықтың заңсыз, саяси сауатсыздығын олай пайдалануға болмайды. Сондықтан мен сол жағдайды біле келе, және Астана қаласында Бегімбаева ма? Кім Гүлжанның фамилиясы? Белгібаева ма? Белгібаева Гүлжан, 8 баланың анасы. Ол да, бірақ өкінішке орай, ол ұлына, ұлын ұрғанау деймін. Мен енді анықтаманы білмеймін. Ұлы көшеге жүгіріп шыққандағы 111-ге телефон соққан. Енді бұл жерде тағы да заңсыздық. Дәлелдеп өтейін сіздерге. Жұрттар жаңалдегі не жазып жатыр? Неге баланы ұрады? Неге ұлы ұрады? Кешіріңіздер. Әр семьяда өз отбасылық кекілжіңдер бар. Ол кекілжіңдердің нәтижесін ешкім байқамай да қалады. Өмірдің әрбір сәтінде алдында не болатынын бір Алла біледі. Бірақ ол деген сөз өз балаңды өлтіру деген сөз емес. Яғни сол көшеге дірілдеп шыққан бала 111-ге телефон соғып, ювеналдық юстиция жетіп келді. Ұры сияқты, қарақшы сияқты баланы машинеге тыққандағы больницеге апарып, ауруханаға апарып, баланың әкешесінің рұқсатынсыз тағыла қайталайын. Әкешесі, жаңалдегі жұбаныштың әкешесі үйде бүкіл көшені іздеп, саған 13 жасар ұлын іздеп жүргенде, олар больницаға, ауруханаға апарып, полный обследование жасаған. Заңсыз бұл да. Себебі 13 жасар баланың ата-анасынсыз. Без уведомления родителей. Нет. Это вообще по уголовному кодексу это считается похищение человека. Это тяжкая статья. Нет. Уголовного кодекса. Мне басын дайтым. Бұл ұрлық. Без ұрлық. Уведомления родителей. Какое они имеют право? Без решения суда никто не имеет права отнимать ребенка от родителей только на основании решения суда. Либо, если есть угроза опасности жизни человека. В данном случае никакой угрозы не было. Я. Явный. Менің тағы да айтып өтпекшім. Ата-анасына бәлінсе хабарласқан ғой, балаңды алып кетті. Сол кейін мезетте барғанда опека бар ғой, ювеналды юстицияның қызметкерлері барғандағы әкесі кішкентай баласын әжетханаға, себебі анасы жаңадан ауруханадан босанып келген. 10 күндік па, 8 күндік нәрестесі болған. Бұл уақиға 20-шы жылдың ноябрьдің 4-іне болған. Қарашаның 4-іне, естеріңізде болсын. Ол жаңалдай перзетханадан босанып жаңадан келген. Яғни әкесін жіберген, ол өгей әкесі болса да әкесі 12 жыл баққаннан кейін. Құқы бар оның. Өзінің биологиялық әкесі болмаса да 12 жыл асырағандағы еңбегі бар. Яғни ауруханадан алып кетуге келген кезде ювеналдық полицияның тағы да ұрлаумен айналысқан. Мұ әкесі кішкентай баласын әжетханаға кіргізгенде ол палатаға кіріп, жұбанышты арғы есіктен алып шығып, алып тағы да ұрлық. Бұл жерде қайталап айтам. Баланы ұрлап саңға апарып салған. Содан Гүлжанға айтқан, егер ақпарат құралдарын айтсаң, баланы көрмейсің деген. Содан ана байғұс алдына келген қағаздың бәріне қол қоя берген. Міне,
нан әкелген, қол қойған. Өзінің жаңындегі баланың ұрғаны бар, соны өзінің эмоционалық және өзінің... В шоке была. Она шок, была в шоковом состоянии, просто не задумывалась. Бәріне қол қоя берген. Енді міне, бүгін неше? 11-ші ақпан. 4-ші қарашада тартып ұрланып әкетілген баланы, әлігінде дейін... Үш ай болды. Анасы қайтар алмай отыр. Қайтар алмай отыр. Себебі барлық қағаздарға қол қойып тастаған. Қандай қағаздарға қол қойғанын өзі де білмейді. Бұл не? Бұл адамның өзінің құқын білмеу. Сол жерде егер Гүлжан өзінің құқы бар екенін, өзінің ата-ананың рұқсатынсыз баланы тартып алуға болмайтындығын білгенде, ол ана ғой, өлсе жібермесе баласын, өлсе жібермесе де. Және тісімен болсын, сол ювеналдық юстицияның қызметкерлерінен баласын тартып алып қалатын еді. Яғни ондай құқық берілген жоқ оған. Міне, бұл ювеналдық юстиция деген сұмдық нәрсені мен қайдан көрдім? Мен қайдан көрдім? Мен айтайын, енді үш айдың арасында сол жұбанышқа уже қандай уже препарат берілді. Укол болсын, таблетка болсын. Біз білмейміз, бізге оны айтпайды. Енді сол үш айдың арасында, естественно, ол бала уже шешесіне оны қарсы қойып қойған. Скорее всего, қарсы. Е, айтты ғой, мен анама қайтпаймын, үйге қайтпаймын деді. 2 айдан кейін барғаннан кейін. Даже 2 айға дейін кездескенде анасымен, мінекі қаңтардың 12-сінде кездесті ғой анасымен. Даже көзін көтеріп тіке қарамайды. Тіке қарамаған. Шешесіне тіке қарамайды көзіне. Еткені уже балаға сондай психокоррекция дейді ғой, сөйтіп уже все таблетки, психотропные вещества, уколы, бәрін бала алғасын, әрине уже баланың денсаулығы уже сыр берген. То есть здоровье ребенка уже... Яғни екі айдан кейін ол да Гүлжан кіре алмайтын еді санға. Біз аналар осы жағдайды білгеннен кейін Гүлжан балаңнан айырып қаласын деп, қорқып дірілдеп отқан Гүлжанды, Гүлжан сөйтіп көмек сұрағаннан кейін біз аналар болып санға кіріп бардық. Бізді кіргізген жоқ әрине, оны тікелей эфирде көрдіңіздер. Ол жерде санда жүрген, 60-қа келген үлкен кісі мас болып жүрген. Электрик кісі мас кіріп шығып жүр. Ол арақ ішіп жүрген работник, сотрудник, ол не қылмайды ертең ол балаларға? Мысалы, сол жердегі жас өспірім 12 жас, 15 жас, 14 жастағы балалар, қыздар бар. Ол жерде мас электрик, он же что угодно может сделать этим детям. Енді ол бір жағы. Енді сол жерде Нелия деген кісімен таныстым. Сол тікелей эфирдің үстінде. Яғни сол жас өспірімдермен тікелей жұмыс істейтін басшысы екен. Бір ауыз мемлекеттік тілді білмейді. Яғни Қазақстанда барлық балалар орыс тілінде сөйледі деп есептеген шығар. Мен сұрақ қойдым. Маған сұрақ қойсам, говорите на русском дейді. Мен айттым, қазақтың балалары қазақша сөйлейді ғой. Мына тұрған Гүлжан орыс тілін сөйлей алмайды. Яғни мұның баласы да естественно қазақша сөйлейді. Сіз қалай баламен общаться етіп отырсыз? Қалай қарым-қатынас жасап отырсыз? Баланың ішкі дүниесін қалай біліп отырсыз? Отбасылық қандай кикілжің болды? Білмейді. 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 Енді тағы қоссам, неге қаңтардың 2-сіне, қаңтардың 2-сінде Центр адаптации несовершеннолетних города Павлодара. Сол жерде 17 жасқа толған, әлде 15-те ма? 17 жасқа толған Диана жап-жас балапан сол жерде қайтыс болды. Центр адаптации несовершеннолетних үйден суырып алған баланы сол цанға келген, ол жерде қанша уақыт болғанын мен білмеймін, бір ай ма, жарты ай ма, екі апта ма, бір апта ма, бірақ әке шешеден суырып алған баланы әкелгенде сол жерде бала қайтыс болған. Мінекі уже результат того, как государственные органы относятся к чужим детям. Даже говорят, что этот ребенок умер якобы в реанимации от отравления. Бірақ родная сестра пишет, что когда ее привезли, она по дороге, ее из цана вывезли мертвой. Ее просто привезли для галочки, чтобы поставить диагноз. И вынесли диагноз якобы отравления. Фактически насилие, мы так предполагаем, со слов родственников и матери, что было насилие оказано. И смерть была не насильственной. И как говорила мама в соцсетях, что один из сотрудников ЦАНа, опять же я говорю со слов, один из сотрудников ЦАНа домогался, то есть девочка ему понравилась. И в итоге она скончалась. Теперь, конечно, ответственность за смерть ребенка госорганы, естественно, не возьмут на себя.
Они будут говорить что угодно, потому что ребенок уже не скажет правду, потому что ребенок уже мертвый. Вот вам, пожалуйста, действия государственных органов по отношению к жизни и здоровью ребенка, чужого ребенка. Енді қараңыздар, бұл мемлекеттік мекемелерде болып жатқан жағдай. Ал енді қараңыздар, тағы бір сұмдықты айтайын. Осы мемлекеттік органдардың барлығы жеке меншік ұйымдарға айналмақшы. Ол мәліметті. Мен осы іспен зерттеу арқылы біліп отырмын. Ең сұмдығы сол. Мемлекеттік мекемеге мұрнымызды тықалмадық, ал енді жеке меншік ұйымға мүлдем жақындай алмаймыз. Сонда біздің елдегі жетімдер, балалар қайда кетеді деген сұраққа ешкім жауап бермейді. Осы заңнаманың артын қуалай отырып, менің тағы да осы берік күдігімнің орындалғаны, сол отбасылық зорлық-зомбылыққа қарсы деген заңнаманы қуалап, жаңағы министрліктер үйіне бардық. Сол же министрліктер үйіне барған кезде, аналар барған кезде көпшіліктен шошып, біздің алдымызға Нуркина Алия, Смирнова, Айгуль Нуркина, Ирина Смирнова, кейін Ғабидолары, Бақытбек Смағұл, Бақытбек Смағұл шықты. И Ләззат Рамазанова. Ләззат Рамазанова шықты. Ешқайсысы бұл заңнаманы түпкілікті зерттемеген. Бұл кісілер, мен сізге міне дәлелі. Бақытбек Смағұл айтқан, мен ол заңдыға қол қойдым. Өйткені маған қазақша вариант әкелген, қазақша вариантта айтқан, мінекей анаға, әйелдерге, балаларға зорлық болып атыр деп. Соны қорғаймыз деген. Қорғаймыз деп, ол әрине балаға, әйелге қорғау керек деп, соны қазақша вариантын парламентке өтіп кеткенде. Жемасын, ол білмеген, он не знал, вот Бақытбек Смағұл подписал данный законопроект только потому, что его дезинформировали, ему сказали, вот вам казахский вариант, в этом казахском варианте не было тех норм опасных, и сказали, вот этот законопроект, который будет именно стоять на защиту прав женщины, матери и ребенка. Естественно, он как мужчина согласен всегда защищать женщину, и он подписал, не зная, а когда ему уже подошли, объяснили, какие страшные там опасные нормы, он, конечно, был возмущен. Дәл осы жағдай, Бекболат Тілеухан менде болды. Бекболат Тілеухан, мен ауырынқырап отыр едім, содан қол қойып жібердім деді. Бұл сөз бола ма? Айтыңыздаршы. Құдай үшін, осындай шенді кісілер, бүкіл халықтың, бүкіл балаларымыздың тағдырын бағыттап отыратын кісілер осындай сарғылттық танытып отырғанда, мен қалай үндемей үйде тып-тыныш отырам? Я хочу добавить, что именно Бекболат Тілеухан, когда обсуждался кодекс о здоровье, именно он один из немногих, там 3 или 4, был против вакцинации, потому что мы видим в соцсетях его выступления, где он спорит с Сәуле Ордабаева. Врач. Фамилию забыла я, он спорит с этой женщиной, медицинский работник, говорит, как я могу поставить неизвестного содержания вакцину своему ребенку, или как я могу поставить подпись под этот закон, кодекс о здоровье, где эта вакцина, она абсолютно опасная, вредная, я категорически против, ведь уже сколько имеется фактов, что в результате этой вакцины сколько детей стали инвалидами, сколько детей получили аутизм. Благодаря вот этой вакцинации в 2011 году, если я не ошибаюсь, в Южно-Казахстанской области, в 2015 году почти 2000 малышей были заражены СПИДом. И никто ведь не понес за это наказание. Если я не ошибаюсь, на тот момент министром здравоохранения был Ербулат Досаев. Как можно было из одной иглы делать прививки детям, и всех детей 1800 или 1900 детей, около 2000, заразили в Шымкентской области СПИДом. Сейчас судьба этих детей неизвестна. Живы они, не живы. Никто не понес за это ответственность. Абсолютно никто. Осы безнаказанность, яғни жазасыздық, тағы да жалғасты. 2015 жылы, Жаңаөзен және Теміртау қалаларында Жандарбек Бекшин жауап беретін тұғын сол вакцинацияға. Қызылшаға көріге 700 балаға салмақшы бопты. Яғни нағыз жасөспірімге 8-9 сынып оқушыларына. Алғашқы, жасөспірім. 3 күннің ішінде 86 бала ауруханаға томпылдап түскен кезде Жандарбек Бекшин
вертолетпен, тікұшақпен жетіп барып, 27 баланы аудандық ауруханаға тасыған. Сол кезде осы жағдайды білер ме едік, білмес пе едік, егер сол 86 баланың ішінен шыққан бір қызына жаны күйген ана шырылдап жыламағанда, және ол шырылдап жылаған ана Азаттық каналының ішіндегі Сәния Тойкенге, ақпарат бермегенде біз білмес едік. Да. Білмес едік. Қазір айтыңыздаршы, сол 86 баланың өміріне қауіп төндірген адам, жауап беретін адам Жандарбек Бекшин жазаланды ма? Жоқ, кешірім сұрайым. Ол Жандарбек Бекшин 2020 жылы біздің пандемия уақытысында наконец-то деп коронавирусты қарсы алған адам болды. Қуанып. Яғни сол 86 баланың әке-шешесі, туған-туысқаны осындай сарғылттық танытып, ауызбашсыздық болған шығар мүмкін, иә? Яғни жемқорлық дамып кеткен ғой. Өздерінің сауатсыздықтарымен пандемия уақытысында сондай жауапсыз адамды пандемия уақытысында қанша адамның өліміне әкеп соқты. Вся беда, в том, что все эти вакцины это огромный бизнес. Кешім сұрайым. Бизнес. Сол жерде Сәния Тойкен кімнен Жандарбек Бекшиннен сұраған кезде былай ақталған. Бұл вакцина Үндістаннан келген, сатып алынған және вакцина сапасыз болып шыққан деген. Сонда сапасыз вакцинаны елге ақшаға қызығып, өзінің қалтасын ойлап алып келіп отырып, 86 баламызды судорога ұстатып ауруханаға өз қолымен тасып отырып, тағы да наглостьпен вакцина сапасыз деп айтуға кім оған моральдық құқық берді? Сол үндемеген, өзінің құқын білмейтін халық. Егер сол 86 баланың жаңдегі туған туысы көтерілгенде бір қауым ел болатын еді. Сол ел болса, санасы болса, жиналып мынандай жауапсыз кісіні жазаға тарту керек десе, сол жағдай қайталанбас еді. Жоқ, кешірім сұрайым, тағы да заңсыздық. Сөйтіп-сөйтіп қайталанып, жазасыздық кейінгі қылмысқа итере-итере келіп, міне, соңында не болды? Мынандай жүйе құрылды. Мына жүйені мен астыртын фотоға түсіріп алғаным, кім? Салтанат Пархадовна. Да. Тұрсынбаева Салтанат Пархадовна. Тұрсынбекова Салтанат Пархадовна мен осы отбасылық зорлық-зомбылыққа қарсы іс-әрекет деген заңнама шу шыққан кезде, сол кісі біздің 2-3 ананы шақырып алып түсіндірмекші болды. Ноябрьдің аяғында. Иә. Е, 20 жылдың күзінде. Сол кезде біз қағаздарының арасында мынаны фотоға түсіріп алдық. Бұл жерде сіздерге анықтап көрінбейтін шығар, міне мынау конкретно жүйе. Яғни біздің мемлекеттік жүйеге өзгеріс енгізбекші. Мен сіздерге оқып берейін. Ең басында жазылған: областной акимат, облыстық акимат, управление по делам семьи, отбасын управление. Управление. Отбасын управление. Управлять. Басқару. Басқару. Отбасын басқару туралы жұмыс деген. Одан кейін управление молодежной политики. Бұл молодежная политика Жас Отан. Комиссия по делам несовершеннолетних. Бұл жаңағы мен айтып отқан ЦАН. Жасөспірімдер туралы комиссия. Комиссия по делам женщин. Аналардың үстінен мәлімет жинайтын, қарайтын ұйым. Одан кейін управление здравоохранения, денсаулық ұйымы, тағы да управление басқару, управление образования, білім басқармасы. Одан кейін екінші тарауда, екінші көрсетінде районный акимат, райондық, аудандық акимат. Аудандық акиматтың астынан и городские тоже. Қалалық та кіреді. Одан кейін отдел по делам семьи, тағы да отбасының үстінен қарайтын ұйым. Оған тағы да отдел молодежи политики, управление здравоохранения, комиссия по делам женщин и несовершеннолетних, РАГС. РАГС это ЗАГС. ЗАГС? ЗАГС. Неге? Неге? Акты гражданского состояния. Енді мынау неге мен? Управление образования. Білім басқармасы. Да, білім басқармасы. Ал ең төменінде қараңыздар, жаңағы Түркістан облысындағы жаңағы законопроекттің пилоттық жүйесі жүрген жер сельский акимат. Яғни ауылдық акимат. То есть областной акимат, районы городской акимат и сельский акимат. Это такая пирамида. Пирамида? Да. Дұрыс айтасыз. Подчиняется. Специалист по делам семьи. Бұл нәрсе 2016-дан бастап түзіліп жатыр, тағы бір рет айтайын сіздерге. Мен сандырақтап отырған жоқпын. Яғни бұл ювеналдық юстиция, Сорос, ЮНИСЕФ, жаңалдегі тағы не еді, тағы бір ұйым бар еді ғой. Сорос, ЮНИСЕФ, Біріккен ұлттар ұйымы. Он. Осының қаражатымен
осының қаражатымен, осын нәрсе түзіліп, біз отбасын қорғалығымыз келеді. Ана мен баланың құқын қорғаймыз, жаңылдегі баланы ұрғызбаймыз, аналардың құқын қорғаймыз деген өтірік лозунгымен біздің елімізге байқатпай кіріп отыр. Под красивые конфетки, в красивой этикетке, в красивом фантике, под такими законами кроется просто-напросто фашизм. Фашизм и жестокость по отношению к нашей семье казахстанской, по отношению к нашим детям. Цель их – разрушение семьи, разрушение нашего государства изнутри. Вот. Наше немногочисленное население, 18 миллионов, мы уже во время пандемии потеряли сколько людей. Сейчас, если такие законы будут внедряться, молодежь не будет жениться, и женщины, и мужчины не будут рожать детей, потому что при таких законах это будет просто невозможно. Енді қараңыздар, не балаға қызығушылық танытқан тағы бір себебін айтайын сіздерге, білмей жүрген шарсыздар, біліп алыңыздар. Біздің Қазақстанда, жаңағы, мен айтып өтіп ұмытып кеттім, парламент кезеңінің тағы бір заңнаманы қаралып жатыр. Шетелдіктерге бала асырап алу құқықтарын жеңілдету. Иә. Шетелдіктер чемодан ақшамен келсе, баламен кетеді. Оған дәлел міне. Біздің Қазақстанда мына Аружан Сайынның сөзі, менің сөзім емес. Біздің абуцмен Аружан Сайын 2018 ме, 2017 ме, міне Тенгер Ньюс деген, сіздерді ашып қарасаңыздар болады Google-дан. Біздің қазақстандық бір баланы 38500 евроға бағалаған. Сіз білесіз бе? Мен де білмедім. Қанағат қанымда білген жоқ. Системе все включено. Міне, бәрі қосылған деген осы 38500 евроны әкеп берген адамға жаңағы барлық мәлімет жиналған картотекадан қалған тауар таңдаған сияқты қай баланы аласың дейді. Міне менің қорқынышым. Сенсеңіздер де осы, сенбесеңіздер де осы. Мен ертегі айтып отқан жоқпын. Бұл мәліметтің бәрін мен тірнектеп жинадым. Сөйтіп пазл сияқты құрадым. Не үшін? Өзімнің балашағамның балашағамды қорғау мақсатымен. Сіздерді де соған үгіттеймін. Өз құқықтарыңызды біліңіздер. Өз құқықтарыңызды біліңіздер. Және тағы бір сұмдық, мынау. Біздің оқулықтарға жаңаға ақша төлеген Сорос, ЮНИСЕФ, мен жаңа менің қағазым таппай отырмын. Сол жерде прям айтылған Сорос, ЮНИСЕФ жаңалдегі Біріккен Ұлттар ұйымынан елімізге 500 евро ма, 500 миллион теңге ме соны? 15 миллиард доллар. Одан бөлек тағы да бірі бар. Тағы да бір мәлімет бар мен мына жерде. Көп ақша келген ғой осы. Иә, өте көп ақша кірген. Яғни сол ақшаның орнына біздің баламыз сұрап отыр деген сөз. Яғни мен айтпақшымын, және олар қай жағынан тағы да моральдық тұрғыдан баланы 111 нөмірінен бөлек оқулықтарға кіріп жатыр. Баланың санасын улап жатыр. Қалай дейсіздер ғой? Баланың конвенциялық құқы, бала конвенциясы деген жерде баланың құқы бар. Ол құқықты бәріміз білеміз үлкендер. Ол құқықты үлкендер білу керек. Бірақ балалардың білуіне қажеті жоқ. Себебі әр бала отбасында әкесімен, шешесімен қорғалады. Мен өз баламды, ешкімнің тоқпағына беріп қоймаймын. Сіздерде дәл солай деп ойлаймын. Ал жетім балалар мемлекетпен қорғалу керек. Себебі әрбір бала қазақстандық, ол таптырмас жердің асты мен үстіндегі байлықтың ең жоғары тұратын адам. Ең қымбат конституцияда жазылған. Сол баланың азғындату үшін 2018 жылға шыққан русский язык 8 класс. Мынау Сабитова деген авторды мен уже екінші рет кездестіріп жатырмын. Осы дәл осы мен сіздерге қазір көрсетем. 11 класстың русский языгында осы Сабитова жүр. Сидоренко. Сидоренко. К.С. Сидоренко. З.К. Сабитова деген авторлар. Русский язык за 8 класс учебник. Не, сол жерде жазып қойған. Упражнение номер? 43. 43. Оқулықтың беті 31. 31 бетте жазған. Сен мен орысша жазылған қазақшасын аударып берейін. Біріккен ұлттар ұйымында деген баланың құқын қорғайтын заңдылықтар бар. Сен оны білесің бе деген? Яғни астына жазып қойған. Сен баланың түріне, түсіне, көзіне қарап, ешқандай цвет кожи, яғни және өзінің дініне, біліміне, медициналық несіне ешқандай бөлінбеу керек. Яғни оның сөзінің астарында жазып қойған. Сен атана өзінің діттеген діни көзқарасын, жаңағындай моральдық көзқарасын саған
не могут навязать тебе. Я саған санаңа ұғындыруға құқы жоқ деген. Және тағы біреуіне жазып қойған. Сол заңға тисел, сол заңға қарай, сол заңға қарай, баланың конвенциясына қарай, сен дейді, сен не жерде жазған? Тұм, не жерде, кісерістен нашар, мен қазақшасын түсінгенімді айтайын, сен баласың, сен ата-ананың айтқанын орындауға міндеттемессің. Сен қалаған уақытында тұрасың, қалаған уақытында жатасың. Қалған уақытында үйден шығасың, қалған уақытында кіресің. Саған ата-анаң үй шаруасына сені істетуге құқы жоқ деп түсіндіреді. Бұл не? Бұл тікелей баланың санасын улап, өз туған әке-шешесіне қарсы қою. Мен өзім солай түсінемін. Сіздердің қалай түсінетіндеріңіз білмеймін. Енді мына жерде жазып қойған. Міне. Міне, права ребенка это то, что сол оқулықтың сол оқулықтың 73-ші бетінде ма? 23А деген жаттығында былай жазған. Права ребенка это то, что дети могут делать свободно, не согласовывая с родителями, а также то, что взрослые обязаны делать в отношении детей. Яғни қазақшасына аударған кезде, сен еркіндік, еркін түрде сәрекет жасай аласың, ата-ана оған қарсы тұрмау керек, және сені бағып қағу ата-аналық міндетің деп жазылған. Яғни бұл жерде не делінген астарында сен ата-аналық құқық баланың құқынан төмен тұрады деген сөз. Дұрыс па қадай айтқаным? Солай ғой. Бұл не деген сөз? Ата-ананың сөзі баласына жүрмейді деген сөз. Да. Ал енді жаңалдегі отбасылық зорлық-зомбылыққа қарсы заңнамасында не дейді бізге? Зорлықтарда. Что ребенок имеет полное право требовать от родителей всех тех, значит, вещей, исполнения своих интересов. И родители обязаны, уже это ребенка не волнует, способны материально это обеспечить, родители не способны. Может быть, где-то там папа безработный или кто-то из родителей больной. Қанағат Қиял ханым, сіздің сөзіңізді растап өтейін. Да. Сол Түркістан облысындағы жаңаға 15 жасар қызын 15 күннен кейін шудың арқасында заңсыз екенін дәлелдеп, ана жаңалдегі рахмет, Анастасия, Анатолий Ким сияқты заңгерлер араласып, қызының заңсыз әкетінген дәлелдеп, қызын үйге қайтарғаннан кейінгі жағдайды айтайын сізге. Ләззат маған хабарласып, сол айналдырған 15 күннің ішінде қызының мінезінің өзгергендігін айтып жатыр. Қызы үйге келіп, бұрынғыдай анасына көмектесуді қойған, анасы түсіндіре бастаса айтқан, менің өзімнің құқым бар. Неге менің жолдастарым жаңалдегі Adidas кроссовкасын киеді, Gucci-дің киімін киеді, менде неге жоқ деген. Міне. Менің өзімнің құқым бар, сен маған ақыл үйретуге ешқандай құқым жоқ деген. Яғни 15 күннің ішінде шешесі жаңалдегі Ләззат сұраған, бұны кім айтты саған деген кезде, сандағы психолог айтты деген. Ал, айтыңыздаршы, оның жаңалдегі қызының аты Ханифа. Ханифаның әкешесі ішпейді. Тағы бір рет айтам. Намаз оқитын, 5 уақыт намаз оқып отқан иманды адамдар. Жұмыс жасайды. Екеуі де жұмыс жасайды. Баспанасы бар. Врач баспанасы бар. Және арзан қол болса да баспанасы бар. Бір ұл, бір қыз. Сіздер айтып отырсыздар кейбіреулерін. Ол заңнама көп балалы аналарға арналған. Баласын қайда тығатынын білмегеннен кейін соларға жаза қолданып жатыр деп. Жоқ, Ләззаттың екі ақ баласы бар. Сол Ләззат жылап еңіреп, 15 күннен кейін қызының психологиясы мүлдем өзгергендігін айтып жатыр. Яғни мен сөзімді фактілермен дәлелдеп отырмын сіздерге. Мына заңнамалар арқылы баланың санасын улап, өз туған әке-шешесіне қарсы қойып отыр. Және өздеріне өздері қарсы келіп отыр. Мына жерде айтады, сенің құқың бар, сені ата-анаңды тыңдауға міндеттемесің дейді дағы. Ал жаңалды зорлық-зомбылықты айтады. Ата-ана жаңалдегі егер баласын кешегі ойбай, мен айтып өтейін. Жаңағы неде? Білім мектеппен ата-ананың ортасында келісім шартта мен оқыдым. Келісім шартта айтылған. Ата-ана болып, сен баланы уақытылы мектепке әкелуге міндеттісің. Баланың сабағын оқытуға, қадағалауға міндеттісің. Баланың денсаулығы мен амандығына жауаптысың. Және
білім ордасындағы барлық берілген тапсырмаларды үйірмелерге балаларды қатыстыруға міндеттісің деп көрсетілген. Егер сол міндетті орындамасаң, сен ата-ана ретінде ата-аналық құқынан айыратын деп жазып қойған. Ал айтыңыздаршы, баланың 8-ші класс оқушысына, 11-ші класс оқулығына жазған сенің құқың бар, ата-анаң тыңдама деген, ал мына жерде ата-ананың міндетін айтқан, сен міндеттісің. Ал бала солай айтып отса, ата-ана қалай сонда міндеттейді? Балам, қандай тәрбие береді? Қалай уақытылы жат, уақытылы тұр. Менің мысалға қызым шоколадтан аллергиясы бар. Мен қызым айтам, шоколад жеме, дейді, ол қызым жылайды. Жылағанын көріп, көршім көріп, телефон соғуы мүмкін. Мына қызын жылатып атыр деп. Сол кезде мен қалай түсіндірем? Менің қызымның аллергиясы бар деп. Кім тыңдайды оны? Ал енді осы сөзімді қастарлап өтейін. Жаңағы заңнаманы тоқтатып қойдық дейді. Бірақ мына жерде неке және отбасы заңнамасын 82-ші бабында жазылған. Мен орысшасын оқып берейін сізге. О браке супружества в действующей статье 82 Кодекса о браке, супружестве, семье уже предусмотрены нормы, что орган, осуществляющий функции по опеке или попечительству, вправе при непосредственной угрозе жизни ребенка или его здоровью немедленно отобрать ребенка от родителей или от других лиц, на попечении которых он находится. При этом до принятия решения судом ребенок будет находиться под защитой органов опеки. Міне, бала тартып алу, баланы тартып алу заңнамасын неке және отбасына кіргізіп қойған. Ол балаға угрозаны 24 сағаттың ішінде немедленно деп атыр. Ешкім сот арқылы ата-анасының баланың өміріне қауіп төндірген ешкім дәлелдемейді. Ешкім дәлелді іздемейді. Яғни көршімнің жаңағы аңыз айтқан әңгімесіне сүйеніп келіп, менің баламды тартып алуға құқым беріп қойған. Бұл өтірік емес, мен сіздерге заңнаманы оқып отырмын. Яғни немедленно деген сол мезетте тартып алуды жоспарлап отыр. Сол мезетте кез келген конституциялық менің құқым, отбасылық құқым, баланың құқымда сот үкімінсіз ата-аналық құқымнан айыра алмайды. Сот үкімі ұзақ процестермен дәлелденеді. Және мен мына заңнамада көрсетіп отыр. Қазақ қарға тамырлы дейді ғой. Яғни оның ата-әжесі бар, туған туысқаны бар, қаншама туысы бар. Біз батыс елдің мемлекет емеспіз ғой, жаңалды. Біз әдет, салт санамен, дәстүрмен өмір сүрген халықпыз. Яғни баланы жылып алады екен дағы белгісіз жекеменшік ұйымға апарып тығып қояды екен. Және предписание береді. Ата-ана балаға жақындай алмайды. Яғни ата-ана өзінің кінәсіз екенін дәлелдеймін деп жүргенде, ол бала барып қайда түседі? Центр адаптации несовершеннолетия, кризисные центры. Жаңалдегі міне кризисный центр. 2 ай, 3 ай, 4 ай соны жүгіріп будет бегать и доказывать родителям. Міне, оны 2018-де қарастырып қойған. Мен тағы бір рет айтайын. Бұл кризисный центрлер жаңағы заңнамаға кірген. Яғни мен айтып отқаным расталып отыр. Алдын ала арасына жыл-жыл салып, ай-ай салып, барлық функцияларды енгізбеңіз қойған. Енді олардың бәрін функциясын қосылу үшін соңғы заңнаманы күтіп отыр кіргізген. Ол заңнама отбасылық зорлық-зомбылыққа қарсы әрекет деген заңнама. Бұл жерде қараңыздар. 18-ші жылы жаңалдегі число кризисный центр дейді. Қанша мына жерде? Каждой области, буквально. Каждой области, при каждом областном акимате уже организованы, действуют и работают кризисные центры. Әне, енді қараңыздар. Тағы бір саппадение дейсіздер ғой, мен саппадениеге сенбеймін. 2020 жылдың қараша айында 12-ші күні ЕГОВ-та парақша пайда болды. Қандай дейсіздер ғой? Патронажды отбасыларына көмек деген. Патронажды отбасыларына көмек деген нәрсені мен естімеген. Сол мен аяқ асты біліп қалдым, осына қызыға отырап. Міне ЕГОВ парақшасы, мен дөңгелетіп қойған, мұсырақ белгісін қойып қойған. Яғни мына жерде қараңыздар. Қазақстандағы патронаж шарттары, талаптары қажетті рәсімдер. Яғни патронажды отбасы деген сөз, жаңағы өз отбасынан жұлып алынған бала, бірінші жаңалдегі бір айдай, үш айдай цанда болады, одан кейін барып, ата-ана өзінің жаңалдегі бейкүнә екенін,
не екен дәлелдейм деп жүргенде, бала поэтапно уже патронажды отпасына кетеді. Патронажды отпасының адресін, мекен жайын ешкім бермейді сізге. Ол қалалардың әр жерінде болады. Мен дәлелдейін, оны дәлелдеп бере алам сіздерге. Себебі ол осы заңнама шетелдің батыс қандай елдер? Германия. Германия, Норвегия, Швеция, во многих, Нидерланды, во многих странах вот эти законы действуют, они жестокие, и люди, население уже тысячами потерпели страшную беду, горе, и они сейчас выступают против этих законов, на отмену законов, потому что там большие деньги, там большие наркотические вещества. То есть психотропные вещества, это все стоит очень дорого. И поскольку в Европе сейчас некоторые из этих стран отказываются, отходят от этих законов, нужно теперь наркотические вещества нужно куда-то отправлять, потому что это уже производство, это огромный бизнес, это большие деньги, и они выбрали кого? Они выбрали нашу страну, они выбрали нашу коррупционную страну. Самую коррупционную страну. Да. Оны ешкім не алмайтын шар. Мына патронат семьяға мынаны қараңыздар. Патронат пен патронаттық тәрбиелеуді, қандай балаларға қамқоршылық қорғау, патронат тәрбиеші кім бола алады, патронат тәрбиешілерге көмек және, қалай патронаттық тәрбиеші болуға болады, маған қандай қарым-қатынас түрі, қолыма айырмашылық қандай. Яғни бұл жерде баланың өз әкешесі туралы бір сөз, жарты сөзде жоқ. Яғни өзінің отбасынан жұлып алынған бала, патронажды отбасына түссе, болды, өзінің отбасынан айырылады деген сөз. Потому что патронажные семьи, они имеют бюджетное финансирование на каждого ребенка, на каждую душу, имеют поступление денежных средств из бюджета города, района, области. И чем больше детей будет патронатной семье, не 5, не 10, а 25, 30, 35, значит количество денег, которые будет получать эта патронатная семья, будет в разы больше. То есть это уже все бизнес, это уже все... Бизнес. Это принцип зарабатывания денег. Естественно, ребенок, который находится в патронатной семье, он не будет получать столько любви, заботы, тепла, которые окажут родные папа и мама. А здесь, если в патронатной семье, допустим, есть родители, муж и жена, и у них 25-30 детей, да им просто некогда будет с каждым ребенком, даже вот, я не знаю. И тем более каждого чужого ребенка любить вот так от сердца, чужой человек не будет делать так, как это сделают родные родители. И самое страшное то, что я вот хотела зачитать, вот этот учебник русского языка, который вот с какого... Восьмой класс, учебник русского языка. Здесь есть такое упражнение, 234-е. И... Нет, 23А. А, 233, да? А, 23, а, 23А. Право ребенка, вот что я в шоке, я сижу, читаю, я вообще удивлена крайне. Право ребенка – это то, что дети могут делать свободно, не согласовывая с родителями, а также то, что взрослые обязаны делать в отношении детей. И, например, у школьника может быть право самому решать, когда он будет делать уроки. И право ожидать от родителей, что они обеспечат ему нормальные условия жизни. Вы понимаете, уже учебники русского языка в 8 классе, это 13-14 лет, когда ребенок как раз такой переходный подростковый возраст, уже само упражнение, вот оно, упражнение 23А, и здесь в учебнике русского языка уже ребенку вливают в сознание, что он имеет полное право требовать от родителей то, что он захочет. Вот, кстати, это упражнение, оно напрямую говорит, это отголосок того, что законопроект о противодействии семейно-бытовому насилию, законопроект, который сейчас готовится в парламенте, к сожалению, готовился до сегодняшнего дня без участия нашей рабочей группы. Все это вертится вокруг одной оси, это ювенальная юстиция. Еще что бы я хотела добавить. После того, как 21 января президентом Токаевым был отозван на доработку законопроекта о противодействии семейно-бытовому насилию,
Весь народ Казахстана вздохнул глубоко, надеялись, что он снят с повестки дня. К сожалению, к великому сожалению, в первых числах февраля, 4 или 5 февраля, наши правозащитники были приглашены 4 февраля в парламент на встрече с, значит, спикером парламента, мажилиса парламента Нигматуллиным, где, значит, рабочая группа наших правозащитников Анатолий Ким, Елена Игнатенко, Багила Балтабаева, еще девочки, группа наших правозащитников принимали участие на расширенном, за расширенным круглым столом, где обсуждалось дальнейшие действия. И, к сожалению, Нигматуллин сообщил следующее, что нужно, как мы требовали народ, освещать широко, значит, заседания рабочих групп парламента в соцсетях. На сегодняшний день этого освещения нету. Также он говорил о том, что рабочая группа обязана, будет допущена ко всем вопросам. То есть наши юристы, Анатолий Ким, Елена Игнатенко, другие ребята, будут принимать участие во всех, значит, заседаниях рабочей группы. Однако на сегодняшний день этого не происходит. Они где-то собираются группами отдельно. Одна группа разрабатывает, рассматривает одну норму, вторая группа вторую норму. И те предложения, которые настойчиво предлагают наши Елена Игнатенко, Анатолий Ким, Багила Балтабаева, эти предложения не учитываются. То есть, как бы на словах господин Нигматуллин на заседании парламента сообщил о том, что будет стопроцентная возможность честного обсуждения законопроекта, честной работы. На сегодняшний день, к сожалению, по факту этой честной работы нет. Поэтому мы все этим очень озабочены, в том числе мы, многодетные матери, озабочены. И в первую очередь хотим сказать о том, что мы не позволим, чтобы западные нормативы, западные законы протаскивались в наш Казахстан, потому что у нас в Казахстане, на нашей родине есть своя схема управления семьей, и мы ни в коем случае не позволим, чтобы нарушали, чтобы диктовали нам с Запада, как нам жить, как нам воспитывать детей. У нас есть свои приоритеты, у нас есть свои постулаты, веками сложенная схема управления семьи вертикальная, она никогда не будет горизонтальной. А то, что предлагает законопроект о семейно-бытовом насилии, там, где приоритетное право отдается ребенку, что захочу, то и буду требовать, и я имею на это право, и доказательство этому вот этот упражнение 23А, и в 11 классе. И еще что я хотела сказать, что сегодня мне мама одна позвонила и сказала, что где-то во второй половине дня пригласили ее в школу и вручили ей договор для подписания между школой и родителями. И в этом договоре есть опасные нормы, что мне будут кажется, проводиться психокоррекции. И те же самые нормы, кстати, вот о чем я хотела сказать, что законопроект о защите прав ребенка, который сейчас обсуждается и который сейчас, над которым прямо упорно работает Зыгипа Балиева, она его как бы руководит, можно сказать, я так думаю, да, основоположник этого законопроекта, там, значит, рассматриваются такие вопросы, как буллинг, то есть это травля, буллинг, то есть это травля, то есть они на сегодняшний день, господа депутаты, я считаю, они просто высасывают проблему из пальца. Если есть какие-то проблемы, то для решения данных проблем есть на сегодняшний день уголовный кодекс, есть административный кодекс. И по ним надо и можно работать. Но сейчас выдумывать что-то с потолка, смотреть и высасывать из пальцев какую-то проблему и хотят внести какую-то новую норму, как этот буллинг будет называться, они просто сидят и, как говорится, сами на свою голову, ну, сами себе забивают голову и в первую очередь навязывают ее народу. Буллинг – это травля. Агрессивное преследование одного из членов коллектива, особенно коллектива школьников, студентов, но также и коллег со стороны другого, но также часто группы лиц, не обязательно из одного формального или признаваемого другим коллектива. Травлю организует один лидер, иногда с сообщниками, а большинство остаются свидетелями.
При травле жертва оказывается не в состоянии защитить себя от нападок. Таким образом, травля отличается от конфликта, где силы сторон примерно равны. Травля может быть не в физической и в психологической форме, проявляется во всех возрастных и социальных группах и в сложных случаях может принять некоторые черты групповой преступности. В данном случае, вот сегодня я насколько... Да, да. В данном случае, допустим, та же Закипа Балиева, я слышала вот заседание рабочей группы, приводила пример, что, допустим, в классе 20-25 детей, там на одну девочку может там группа девочек там говорить какие-то не очень хорошие вещи, или там мальчики могут дергать за косички, или там закидывать бумажками, или еще что-то. Я считаю, что это не является огромной проблемой. Ну? Это было и это будет всегда. Там, где коллектив, там, где дети, там, где люди, это происходило и происходит испокон веков. Мы тоже были детьми, хотя мы выросли, наша молодость, юность прошла в прошлом веке, да, но мы тоже были детьми, и с каждым ребенком подобное происходило. Пусть это будет в классе, пусть это будет в какой-то деревне, каждый вечер мы выходили гулять, и где-то кто-то над кем-то подшучивал, подсмеивался. Это все временное. Разве нашим депутатам, я хочу задать такой вопрос, неужели нашим депутатам больше нету никаких проблем, как высасывать проблему буллинга и какие-то вокруг него создавать законы, какие-то нормы вырабатывать. Вводить в наши законодательства какие-то нормы и правила. В первую очередь я считаю, что нужно бороться не с последствиями, а нужно бороться с причиной. Вся причина вот этих возникновения данных законопроектов о противодействии семейно-бытовому насилию, о защите прав ребенка. Вот этот даже вопрос буллинга, все это кроется в чем? Кроется прежде всего в низком уровне жизни человека. У нас уровень жизни граждан Казахстана по сравнению с 90-ми годами упал в разы, в 10, 20 или в 100 раз. Вы посмотрите, когда мы получили независимость в 90-х годах, когда был распад Советского Союза, наш Казахстан отделился, получил независимость. У нашего государства не было никаких, ни копейки долгов зарубежных. То есть наша страна не была должна деньгами никакому другому государству. Мы были абсолютно свободные. У нас была промышленность, у нас были фабрики, заводы. Не было у нас безработных. У нас в прошлое время, в советское время, судили за тунеядство. То есть, если человек не работал, его привлекали к ответственности и заставляли работать. Сегодня что происходит? Сегодня внешний долг, то есть каждый гражданин Казахстана, начиная от новорожденного, который родился вчера или сегодня утром, до глубокого пенсионера, порядка там 90-100 лет, каждый гражданин Казахстана имеет долг перед зарубежными государствами порядка 10 тысяч долларов. Вот с этого надо начинать. Где эти деньги? Каким образом мы, граждане Казахстана, попали в эту огромную долговую яму? Какое будущее ждет наших детей? Почему сегодня экономика у нас упала дальше некуда? Почему? Где наши фабрики и заводы, которые закрылись? Почему народ безработный? Вот когда у народа будет работа, когда будет развиваться промышленность, будет развиваться сельское хозяйство, когда не будет у нас в стране, в Казахстане, господствовать иностранный капитал, иностранные капиталисты, они под видом инвесторов, они вкладывают в наш Казахстан огромные деньги с большими процентами, и через 5 или через 10 лет, в течение 50 лет, они выкачивают из нашей страны нефть, выкачивают газ, вывозят составами, вагонами уголь из шахты Караганды. Я знаю, даже они на то, чтобы провести там какие-то мероприятия по амортизации, по замене там техники, по технике безопасности, они туда не вкладывают ни копейки. В результате этого происходят на шахте огромные-огромные аварии, человеческие жизни уходят, люди гибнут, дети остаются сиротами. Вот надо причину в этом искать. Устранять надо в первую очередь причину того, чтобы поднять
экономику Казахстана, искоренить коррупцию, вернуть из-за границы наши наворованные деньги, как говорил наш господин Назарбаев в 16 году еще сказал, вернем все наворованные с офшорных счетов, пусть эти деньги вернутся в Казахстан, в экономике Казахстана будут работать, они будут там проценты свои уходить на обслуживание в зарубежных счетах, на зарубежных банках. Когда вот это все будет делаться, когда не будет коррупции, будут у нас работать фабрики и заводы, а не то, что сегодня открыли фабрику, открыли какой-то стекольный завод, красную ленточку ее перерезали, через 2 месяца это стоит. Открыли какой-то там завод по производству планшетов, эти заводы уже не работают. То есть, когда экономика будет работать на уровне, тогда не будет необходимости разрабатывать вот такие законопроекты. Поэтому в первую очередь надо бороться не с последствиями, а с причинами. И тогда не будет необходимости вот эти законопроекты разрабатывать. Надо поднимать уровень жизни населения, обеспечить работой, обеспечить всех жильем, дать достойную зарплату, всех детей Казахстана обеспечить, чтобы крыша над головой была, чтобы дети не умирали, не горели живыми в огне. Как вот 5 февраля было 2 года, как эти 5 ангелочков погибли. До сегодняшнего дня ведь эти пожары продолжаются. На сегодняшний день сколько детей у нас замерзает, сколько болеют. Только вчера родила вот наша, вот приведу пример конкретно. Наша Бибангуль Мухамеджанова 8-го родила, 8 февраля в 16:30 родила двойню. У нее дома 4 сына, она сейчас родила 2 мальчиков. Теперь она мама 6 детей. И Бибангуль с мужем проживает в одной комнате в общежитии. Каким образом это было? Потому что в 2008 году, когда у Бибангуль было 2 детей, они стояли в очереди на получение жилья, им сказали, возьмите пока однокомнатную, а потом подадите на расширение. Они в 2008 согласились, взяли однокомнатную в общежитии, комнатенку 18-20 квадратных метров, когда они в 2011 хотели встать на расширение и уже собирали деньги в жилстрой Сбербанке, их обманули и сказали, а теперь такой программы на расширение нет. И в итоге получается, что человек уже однажды получил из государственного жилищного фонда жилье, больше ему не положено. И как теперь на 20 квадратах могут проживать 6 детей, 6 сыновей у нее? И вот с 8-го сегодня 4 дня всего ее 2 новорожденным малышам, она еще в роддоме, еще не выписалась. 8 человек семья как может проживать на 20 квадратах? Вот вам факт насилия, экономическое насилие производит государство в отношении детей. Решайте вот эту проблему, но не выдумывайте всякую ерунду, не высасывайте из пальца. Я вот о чем хочу сказать, господа депутаты. Государство наше, наши чиновники, я обращаюсь в первую очередь к президенту Токаеву, помогите нашей Мухамеджановой Бибангуль, ее завтра выпишут, у ней двойня родились, она выносила 9 месяцев под сердцем этих детишек, дала им жизнь, теперь она, мать-героиня, у нее 6 сыновей, муж зарабатывает, но как они могут 8 человек жить на 18 квадратах, объясните, пожалуйста, президент Токаев. Пожалуйста, власти, чиновники, я обращаюсь лично от себя, как мама, как гражданин Казахстана, как женщина. Обращаюсь от имени всех матерей. Помогите, пожалуйста, Бибангуль, чтобы она могла в полноценных, хороших условиях вырастить здоровых детей. Чтобы эти 2 няшки, которые родились сегодня 4-й день, чтобы они не заболели, потому что условий никаких нету. Где они будут спать? 6 мальчиков и муж с женой в одной комнате на 18 квадратах. Решите, пожалуйста, эту проблему. Енді Қанағат ханым дұрыс айтады. Бұл ерунданы, буллинг деген ерунданы, біздің кеше интернет желісінен қарап шықтым, біздің мемлекетке 2019-2020 жылдары кіре бастапты осы жаңа сөздер. Біздің елде жоқ, біздің елге қатысы жоқ, батыстың заңдылықтарымен келген жаңа сөздерді бізге түсінігімізге атеге енгізіп жатыр. Мына буллинг дегенді қараңыздар. Сайқымазақ. Біздің ата дәстүрімізде айтады, біреуге ор қазба өзің түсесің. Яғни, сен біреу туралы жаман ойлама, сонда ол сен туралы жаман ойламайды дейді. Осындай обал болады, жаман болады, ұят болады деген 3 ауыз сөзбен
адамгершілік құндылықтарын ата-бабамыз бойымызға сіңдіріп, дұрыс қоғамда өмір сүретін, дұрыс адамды қалыптастырған ата-бабаларымыздың бүкіл салттық санасын, салт дәстүрін жоққа санап отқан, жоқ қылайын деп отқан мына заңнамалар қоғамның да түбіне жетеді, отбасының да түбіне жетеді, бала мен ананың да түбіне жетеді, бүкіл мемлекеттің түбіне жетеді деп айталам. Мына буллингті тыңдаңыздар қазақшасын. Буллинг ағылшын тілінен аударғанда қорлау, қудалау, мазалау дегенді білдіреді. Адам үйде, мектепте, автобуста, интернетте жалпы айтатын болса, кез келген жерде буллингке ұшырауы мүмкін. Бұл кез келген адамның басында болатын жағдай. Бірақ есіңде болсын, ешкім сені ренжітуге, немесе өзің жайлы жаман ойлауға мәжбүрлеуге құқы жоқ дейді. Бұл бетте білетін дейді, буллинг дегеніміз не? Біреу сені қорқытып, қорлап жүрген жағдайда не істеу керек? Егер сені өзің біреуді қорлап, жаңалдағы, не деген? Біреу қорлап жатса, 111 нөміріне телефон соқ дейді. Бұл не? Баланың санасын улау. Яғни бала өзін-өзі моральдық тұрғыдан сол этаптардан өту керек. Оны мектептің жағдайында да, оны қоғамның жағдайында, отбасының жағдайында моральдық тұрғыдан осы этаптардан өтіп барып, қоғамда нағыз психикасы устойчивый, тұрақты адам пайда болады. Қоғам адамы пайда болады. Яғни бұл жерде менің айтайын деп отқаным, баланың санасын улау арқылы ата-анаға қарсы қою. Мен айтып өтейін деп отқаным мынау. Кеше менің қолыма түскен тікелей эфирімде айттым, 57-ші мектептің ата-анасы маған WhatsApp-ыма жіберді. Мектеп пен ата-ананың ортасында келісімшарт. Ол келісімшартты сіздерге атап өткем. Қорқынышты сұмдықты жерлерін, яғни ең қорқынышты жері астында мынандай қол қоятын жерінде, мына екі тараптың қол қоятын жерінде үшінші тарап деп жазылған тұғын. Ал мен бүгін кеше қолыма тағы бір келісімшарт түсті. Ол Нұрсұлтан қаласы 57-ші мектептің келісімшарты болса, ал мынау Нұрсұлтан қаласы 64-ші мектеп лицейдің коммуналдық мемлекеттік мекемесінен 64-ші мектептің келісімшарты. Екі келісімшарттың ұқсас жерлері өте көп. Айырмашылығы да бар. Кешегі келісімшартта кибер мәдениет, кибер гигиена деген сөздер мына келісімшартта жоқ. Одан кейін ол келісімшарттың астындағы үшінші тарап деген мына келісімшартта жоқ. Бұл не деген сөз? Сонда не? Астана қаласында жүздеген мектеп бар. Сонда жекеменшік ұйымдар теріп-теріп келісімшартқа отырып жатыр деген сөз ба? Уже ол жаңдағы Сорос, ЮНИСЕФ, Біріккен ұлттар ұйымынан келген, ақша төлеп кірген, біздің мемлекетке кірген, заңсыз ювеналдық юстицияны біздің елімізге кіргізіп, және қағидаларын орнатып отқан жекеменшік ұйымдар. Сонда не? Мектептермен байланысқа түсті, ауыз жаласты деген ойда отырмын, мен күдіктеніп отырмын. Неге әр мектептің келісімшарттары әртүрлі? Ол 57-ші мектептің шартнамасының астында үшінші, мына келісімшарт үшеу болады деген. Ата-анаға біреуі қол қояды, біреуі мектепке, біреуі үшінші тарапқа. Ол тарап жазылмаған ана келісімшартта. Ал мына жерде екі тарап жазылған, бірақ ұқсас жерлерде бар. Ұқсас жерлері психологиялық диагностика жасауға кедергі болмау керек деген ата-ана. Ал мен заңгерлерге хабарластым. Заңгерлерге хабарласып, осы келісімшартты жібердім. Сіздер қалай ойлайсыздар деп. Мына жерлерін мен күдіктеніп отырмын дегенде рас деді. Кибер мәдениет, кибер гигиена деген сөздердің жанына олар анықтамасын жазу керек еді деді. Бұл бір мәселе. Екінші, егер ата-ана мен мектептің арасында түзіліп жатқан келісімшарт болса, қол қоятын екі жақ болу керек деді. Ал үшінші тарап деп жазылса, ол тарап қандай ұйым, атауы, олар қандай негіздеме, қандай лицензиясы бар, мекенжай барлық анықтамасы тұру керек деді. Яғни маған ата-ана ретінде кеңес берді заңгер. Мына көзіңіз күдіктенген жерлеріңізге ол келісімшарт түзуші түсіндіріп беру керек деді. Соған келіскен жағдайда ғана мына келісімшартқа сіз қол қоя аласыз деді. Ал егер сіздің күдігіңізде, көңіліңізге кірбін келтірген жерлерді түсіндірмесе, сіз мына келісімшартқа қол қоймауға құқыңыз бар деді. Мен соны сіздерге де айтпақшымын. Мектеп тарапынан келген келісімшартта былтырғыдай, алдыңғы жылғыдай көз жұмып қол қоя бермеңіздер. Жақсылап тұрып оқып, заңгерлермен кеңесіп, келісіп, анықтап, біліп алып қол қойыңыздар. Себебін айтайын,
себебі психологиялық диагностика дегеніміз психологиялық, психический диагноз қою деген сөз. Психический диагноздың астында психотропты дәрілер жатыр. Психотропты дәрілер біздің мемлекетімізге жаңағы мен айтып отқан Сорос, ЮНИСЕФ, Біріккен ұлттар ұйымының қаржыландыруымен біздің мемлекетімізге кіреді. Соны айтпақшымын. Я хотела бы добавить, что сейчас, сегодня, уже в течение месяца или двух идет анкетирование, активная работа, значит, органов образования, то есть школы, колледжи, детские сады, наверное, и университеты, вот за университеты пока не могу сказать, идет анкетирование, то есть родители вызывают школу и говорят, вот есть договор между школой и родителями, пожалуйста, подпишите. У меня к вам огромная просьба, чтобы каждый родитель взял этот договор, внимательно с ним ознакомился, почитал, какие условия. Потому что там ставятся такие нормы, которые нарушают права человека. Ни в коем случае там говорится о том, что ребенок, допустим, нарушает устав школы. А скажите, пожалуйста, устав школы с родителями обсуждался? Нет, не обсуждался. Так каким образом мы, родители, должны соглашаться с этим уставом школы? Кроме того, там говорится о том, что, значит, ребенок обязан посещать, кроме школы, он должен посещать учреждения, значит, дополнительного образования. То есть имеется в виду здесь, наверное, спортивные какие-то, танцевальные кружки, там, хоровые кружки, может быть, игры на добре и прочее. Но этот перечень разрабатывает именно государственные органы. А почему тогда государственные органы при этой разработке не учитывают мнение каждого родителя, не учитывают желание ребенка? Может быть, этот ребенок в этом перечне, может быть, 5 наименований, 1, 2, 3. Может быть, мой ребенок не устраивает, может, он не хочет ходить на дамбру, он хочет ходить на баскетбол. Возможно, он не хочет ходить на плавание, его интересуют компьютерные игры. То есть вот это все должно, прежде чем заключать договор, госорганы, именно управление образования, директор школы, должен согласовать с родителями, а потом уже такой договор заключать. Кроме того, вот этот перечень этих организаций, которые будет предлагать государственный орган, он еще будет платный. Он не то, что за счет государства, это с кармана родителей. А вы согласовали? Желает родитель? Способен родитель оплачивать? Может быть, у семьи нет возможности, нет у него денег оплатить этот кружок, а там не один ребенок, а может быть, 6 учеников, может быть, 8 человек семья, как вот сейчас. Поэтому все эти нормы, прежде чем договора подписать, нужно в первую очередь все это абсолютно внимательно почитать. И ни в коем случае, прежде чем подписать, надо подумать внимательно, посоветоваться с юристами, проконсультироваться с адвокатами и только потом поставить вопросы тому же директору школы, управлению образования, на каком основании вы навязываете нам, родителям, этот договор. Мы имеем полное право подписывать те документы, которые были согласованы с родителями, которые были обсуждались. В данном случае я еще раз хочу подчеркнуть, что все законопроекты, которые касаются здоровья, жизни, прав граждан, должны проходить всенародное обсуждение, должен быть референдум. Но не каждый человек может зайти на сайт parliament.kz. Допустим, пенсионеры, они даже, может быть, и не умеют этого делать. Конечно. А если в сельских округах, если в отдаленных районах, глубинки, не у каждого есть интернет, чтобы он зашел. Поэтому все это должно освещаться по телевидению, во всех средствах массовой информации. Должен быть референдум, должно быть широкое обсуждение и в первую очередь учитываться мнение народа. Только из-за того, что этого не происходило, данный законопроект о противодействии семейно-бытовому насилию получил широкий общественный резонанс, и на сегодняшний день его отозвали. Однако мы настаиваем, народ Казахстана, чтобы его вообще с повестки дня сняли. Нам он не нужен. Мы против того, чтобы западные нормативы внедрялись в нашу страну. Мы, народ Казахстана, против того, чтобы ЮНИСЕФ, фонд «Не молчи», чтобы Сорос, Организация Объединенных Наций, разрушали наши семьи.
Еще что бы я хотела заметить. В конце прошлого 2020 года фонд «Не молчи», который организован, если я не ошибаюсь, и находится во главе с Диной Танцари, находится в Алмате. Фонд «Не молчи» был через Министерство юстиции, его деятельность была приостановлена. Вот в последних месяцах, если я не ошибаюсь, в ноябре или в декабре 2020 года. Однако мы сегодня что узнаем? Что буквально 3-4 дня назад фонд «Не молчи» во главе с Диной Танцари проехали в Туркестанскую область, в город Шымкент. Там проводили открытые конференции, выступали по телевидению, объясняли людям и дали ложную информацию. Они объясняли фонд «Не молчи», что сейчас вот идет такое насилие. Они апеллировали статистикой, которая в 3-4 раза превышает действительную статистику. Однако 4-5 февраля, когда господин Нигматуллин встречался с нашими юристами, именно тогда он сказал, что в данном случае при подготовке всех законопроектов должна учитываться единственная правильная информация Комитета по правовой статистике Генеральной прокуратуры. Все другие организации, неправительственные организации, все другие люди, которые апеллируют данной статистикой и вводят в заблуждение людей, они должны привлекаться к ответственности, к персональной ответственности. Вот о чем я говорю. Поэтому на каком основании, я задаю вопрос чиновникам, государственным работникам, властям страны, руководству страны, на каком основании, если в конце 2020 года деятельность организации «Фонд «Не молчи» была приостановлена, закрыта, ликвидирован этот фонд, сегодня, 3 дня назад, он, этот фонд «Не молчи», открывает дочерние организации в Туркестанской области, в Шымкенте, и называет их «Фонд «Не молчи-юг». Понимаете, они дочерние организации. Пропаганда. Они дочерние организации уже открыли в Шымкенте. Там выбрали какого-то руководителя из сотрудников юристов и продолжают вести свою деятельность. Я считаю, это незаконно. Незаконно. За это должны привлекаться к ответственности. Мен тағы айтып өтейін деп едім. Құрметті асыл халқым, жаңағы мектеппен келісім шартқа түзбес бұрын оқыңыздар. Және мынандай провокациялық атанаға арналған психологиялық тесттерге жауап бермеуге құқыңыз бар. Неге? Себебі мына жерде аты жөніңіз кім? Сіздің өміріңізде бала қандай орынға ие деген психологиялық тест. Яғни аты жөніңіз кім? Балаңыздың аты жөні кім? Қай сыныпта оқиды дейді. Бұл тесттерді толтыру арқылы сіздің кейінге осы мәліметті пайдалана отырып, сіздің отбасыңызға қол сұғу болып табылады. Себебі бұл жердегі сұрақтар, провокациялық сұрақтар, баланың жас ерекшелігіне назар аудармай ақылдасу қолыңыздан келе ме? Атана болғаннан кейін оны әрбір атана өз отбасында өзі жәндегі нені біледі. Отбасындағы тәртіп болады. Сол тәртіп өз отбасы мүшелерімен ақылдасып отырып орнатады. Яғни мына психологиялық тесттер провокациялық отбасына қол сұғу болып табылады. Мен сіздерге соны айтайын. Және сөзімнің соңында мына ситуациямен сіздермен бөліспекшімін. Ресейде қалада бірінші перинаталды және бәлінседе мына көріп тұрғаныңыз нәрестені емес. Жоқ, Ресейде. Ресейде. Мынау нәресте емес, бұл қуыршақ. Яғни перзентханада әйелі егіз туған, егіз ұл туған. Егіз ұл өлді деп әкесінің қолына ақ матаға екі баланы орап қолына берген. Бірақ тура молаға келіп көметін кезде әкесі бір көрейінші деген егіз ұл. Оңай ма? Көрген жаңылдегі ақ матаны ашып қараса, ішінен бала емес, егіз қуыршақ шыққан. Екі бірдей қуыршақ. Яғни сол жерде сол видеороликті мен өзім постымда жарияладым. Оның астына ол әкесі барып полицияға арыз жазды. Жәндегі аурухананың үстінен. Яғни мен не демекшім? Мен сұмдықты сіздерге жария қылып отқан жоқпын. Яғни бала туралы қызығушылық өте жоғары болып тұр. Тағы бір рет айтайын, өте жоғары. Себебі қазіргі көріп отырсыздар, әлемдік экономикада мұнайдың құны түсіп кетті. Газдың құны түсіп кетті, керісінше орнына баланың құны өсіп жатыр.
Сондықтан, өз құқықтарыңызды біліңіздер. Отбасыларыңыз бен балаларыңызды қорғаудың ең бірде бір жолы ол өз құқыңды білу. Және біліп қана қоймай, оны іске асыру. Жаңағы кім Ләззат Есмағанбетова сияқты, кім Гүлжан Бегалиева сияқты өз балаларыңыздан айырып қалмаңыздар. Ешкімнің ешқашан ана мен баланы ажыратуға құқы жоқ. Құқы жоқ. Соны біліңіздер. Соны біліп қана қоймай, заңнамалармен танысып, өздеріңізді қорғаңыздар. И в завершение я бы хотела добавить несколько слов, что все мы, граждане Казахстана, матери многодетные, обращаемся к нашему руководству страны, господину президенту Токаеву, обращаемся к нашим парламентариям, что мы просим вас, чтобы нам в Казахстан не внедрялись западные нормативы, нам, казахским семьям, не нужны законы, нормы, по которым проживает Европа. У нас в Казахстане есть свои правила воспитания, свой менталитет, своя культура, свои традиции, ценности, обычаи. Мы просим, чтобы не давали никакой возможности, чтобы эти международные договора между Казахстаном и другими европейскими странами, заключенные ранее, может быть, годами, десятилетиями, чтобы эти договора не исполнялись, чтобы не разрушали наши казахстанские семьи, чтобы мы, народ Казахстана, жили на своей собственной земле счастливо, и мы не дадим, мы не позволим, чтобы Европа, западные страны осуществляли контроль над каждой семьей Казахстана, чтобы западные нормативы разрушали нашу семью. Мы не позволим, чтобы Запад своими нормативами составил угрозу национальной безопасности. И хочется еще раз обратиться лично к президенту. Уважаемый Касым-Жомарт Кемелович Токаев, я, Шуменова Канагат Туктауловна, как правозащитник, можно сказать, как гражданский активист по защите прав матери и ребенка, очень прошу, я вас просто умоляю, пожалуйста, помогите вот этой семье, которая сейчас, сию минуту, находится еще в роддоме. Это мама Бибангуль, очень порядочная, с высшим образованием, добрейшей души человек. Родила, воспитала 4 сыновей. 4 дня назад она родила 2 мальчиков, она выносила. Ее состояние здоровья еще как бы очень, ну как бы требует еще ухода, да. И она сейчас находится в роддоме. Сейчас она мать 6 сыновей. Можно сказать, это герой нашего времени. Конечно, таких героев у нас очень много. Но именно сегодня и сейчас я обращаюсь к вам, уважаемый президент. Вы же наша глава государства. Вы президент Касым-Жомарт Кемелович Токаев. Пожалуйста, помогите нашей Бибангуль Мухамеджановой, чтобы завтра, послезавтра этих малышей, а двойни находятся в больнице больше, чем обычный, когда рождается один ребенок, это ясно, а когда рождаются двойни, за ними больше нужен уход, за ними нужно больше внимания, больше здоровья. И сейчас на 18 квадратных метрах 6 сыновей, эта героическая женщина родила, выносила, отдала свое здоровье. И плюс папа и мама, 8 человек на 18 квадратах проживать сейчас, это просто тяжело. Потому что старший сын сейчас, я знаю, обучается в 11 классе. У него идет усиленная подготовка к единому национальному тестированию. Второй сын, он заканчивает 9 класс, это тоже выпускной, будут экзамены. Малыши, которым 6 лет и 4 года, это хулиганы, которые в садик не ходят, нет возможности. Они целыми днями находятся дома, они хулиганят, это дети подвижные, могут и подраться, могут и пошуметь. Они мешают старшим готовиться к урокам. И завтра, послезавтра выписываются еще двойня, близнецы, мальчики, малыши. Это огромное счастье, это огромная радость. И от души поздравляю Бибангуль и ее супруга, всех близких родственников с рождением двойни. И, уважаемый президент, я вас очень прошу, я умоляю вас, пожалуйста, помогите жильем данной семье, чтобы эти малютки, малышки родились здоровыми, пусть они дальше растут здоровыми, чтобы в сегодняшних условиях они ни в коем случае не заболели, чтобы они всегда были живы, здоровы, богаты, счастливы. К вам огромная просьба, огромная надежда, и мы очень надеемся, что вы нас услышите. Уважаемый президент, уважаемый Касым-Жомарт Кемелович,
Мы вас умоляем, мы вас просим, верно? Әрине сұраймыз бейбангүлге көмекті. Көмек көрсетіңіз. Өте сұраймын, Алладан қайтсын, көмек көрсетіңіз. Және естеріңізге салып өтейін. Қазір парламент кезетте. Бала құқы, білім, суррогатное материнство, ЛГБТ, трансгендерлік туралы заңнамалар қаралып жатыр. Сіздер де әр осы мемлекеттің азаматы ретінде, балаларыңыздың ата-анасы ретінде, және жалпы адам ретінде осы құндылықтар біздің мемлекетіміздің негізіне үлкен қауіп келтіреді деп ойлаймын. Сіздер де соның астын қарап, парламент кезетке кіріп, өз ойларыңызды жазыңыздар. Өз ойларыңызды жазып қана қоймай, осы мемлекетіміздің аман қалуына, моральдық тұрғыда отбасыңыздың аман болуына өздеріңіз әрқайсыңыз бір-бір адам ретінде үлес қосыңыздар. Уважаемый президент, я очень надеюсь, что вы нас услышали, что эти двойня-малыши будут жить в теплой квартире, минимум хотя бы в трехкомнатной квартире, чтобы выросли 6 мальчиков, которые завтра, уже послезавтра, пойдут защищать нашу родину, будут оберегать границы нашего государства. Завтра, спустя какое-то время, они полноправные граждане Казахстана будут руководить в этой стране. Мы вас просим, мы вас умоляем, мы очень надеемся, что господин президент услышит наши молитвы. Алладан қайтсын, сіздің күтеміз, өте тілейміз, өте сұраймыз сізден. Рахмет сізге.